Сәлем достар, бүгінгі біздің тақырып гиперактивті баланы қалай тыныштандыруға болады. Яғни бала бір орында отыра алмайды, балаға не істеуге болады деген сұраққа жауап беремін. Гиперактивті балалар, яғни оларда өте энергия көп болады. Олардың сосын кішкене басында суы да болуы мүмкін. Ондай балаларға бір орында отырып істелінетін жұмыстарды істеткен дұрыс болады. Мысалы қандай? Мысалы балабақшада да беріледі, сабақ өткен кезде. Енді бала ол кезде көп істемеуі мүмкін, ары кетсе 5-10 минут, бірақ 5-10 минут бір жерінде отырып сол тірлікті істесе, оның зейіні бір нәрсеге ауып, ол кішкене де болса, сол бір тыныштық күйге түсіп, дамуына үлес қосады. Мысалы қандай нәрселерді берсек болады, краскаға кішкене су қойып, қасына краска қойып, әрине қарап отырасыз, себебі краскамен ол бүткіл жерді бояп жіберуі мүмкін. Тұқымның қабыршақтарына, картон, тұқымның қабыршақтарын боя деп алдына қойсаңыз болады, сондай картон. Болмаса алдына ватманды жайып қойып, мінекей осыны боя деп айтсаңыз да болады. Сосын тағы да жазу жаздырып қойсаңыз болады. Қолына қаламды беріп, болмаса ручканы беріп, жазу жазшы деп айтсаңыз, ол бір 5-10 минуттай сол жазуды жазып отыруы мүмкін. Болмаса мындай маркерлер бар, қазіргі кезде әдемі жазу деген секілді. Енді ол бала түсінбеуі мүмкін. Болмаса бір сондай бір кардонға бір жазып өшіретін бір сондай маркерді алып беріп, сондай кардон түрлі түсті боятын кардон алып берсеңіз, онда оны бала біраз уақыт соны жазып, бояп, өшіріп, оған қызығып, бір 5-10 минутта, егер оны алғаш көріп отырса, тіпті 15 минуттай отыруы мүмкін. Бұл жерде бала дамиды, бір нәрсені істеп үйренеді, яғни зейінін жақсартады, зейінін дамытады. Бұл осындай бір жерде отырып, бір тірлікті жасаған, әсіресе гиперактивті балалардың. Болмаса жаңағы раскраска бар ғой, кәдімгі раскрасканы беріп, түрлі түсті қолына қарындаш беріп, мынандай жасыл түс, мынау қызыл түс деп, әрі түсті үйретесіз, әрі мінекей мынаны бояшы деп, қасында бір боялған зат тұрса, енді өзінің жасына арналған раскрасканы аласыз, боялған зат тұрса, соған қарап, ол бояй алмаса да, сыртынан шығарып, қалай болса солай бояса да, соны істеу арқылы оның осы жерде зейіні бір жерге шоғырланып, зейіні дамитын болады. Ол арқылы да әрі қолының моторикасы дамитын болады. Бұл моторика дамуы көп нәрсеге пайдалы. Қолдың моторикасы дамыса, ол болашақта мектепте жазуды әдемі жасады. Қолдың моторикасы дамыса, ол болашақта жаңағы тез ойлайды деген секілді. Осындай нәрселерге қолдың моторикасына көптеген нәрсе байланысты. Жаңағы тез сөйлейді деген секілді, қолдың моторикасына байланысты осындай дүниелерді көп берсеңіз, кішкене баланың гиперактивтілігі де басылып, зейіні бір жерге шоғырланатын тірліктерді істейді. Сосын пластилинмен қарап отырасыз ол жерде деп, әр жаққа жақып кетуі мүмкін пластилинді. Пластилин алып, кәні алма жасасыз пластилиннен, алмұрт жасашы пластилиннен. Мінекей бұлай жасаймыз деп өзіңіз көрсетіп істесеңіз, ол бала сол нәрсені ұзақ уақыт істеп отыруы мүмкін. Болмаса санамақты алып, осы санамақтан бірдеңе жасашы, болмаса санамақты санашы деп, қолына осындай пластик санамақтар болады ғой, соны берсеңіз, сол пластик санамақтарды санау арқылы, болмаса пластик санамақты бір жерге алып, бір жерге салу арқылы да оның қолының моторикасы дамиды, әрі жаңағы зейіні бір жерге шоғырланып, зейіні, ақыл ойы дами бастайды. Достар, сіздерге айтарым осы, гиперактивті балаларға осындай тапсырма беруге болады үй жағдайында, сөйтіп оның зейінін бір жерге шоғырландыруға болады. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басыңыздар, ұнаса бөлісіңіздер, арнама жазылыңыздар, себебі сіздерге Алла қаласа осы бала күтіміне байланысты көптеген қызықты әрі пайдалы видеолар болады. Сол себепті де арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментке жазыңыздар, міндетті түрде видеомен бөлісіңіздер. Көргендеріңізге рахмет.